Сәлем, қыздар, шоко вишня тортын дайындаймыз. Алдымен кремін жасаймыз. 300 грамм темный немесе молочный шоколадқа, 300 грамм ыстық сливкиді құйып, блендермен араластырып аламыз. Бетін контакт етіп, пищевой пленкамен жауып, 6 сағатқа холодильникке салып қоясыз. Бисквитін дайындаймыз. Бөлме температурасындағы тұрған 5 дана жұмыртқаның белок пен желтогын ажыратып аласыз. Белокқа аздап шым-шым дұз салып, қанттың жартысын белокқа аз-аздан салып, миксермен араластырасыз. Әппақ үлпілдек меренгі дайын болу керек. Ал жарты қантты сары уызға саласыз. Миксермен шамалы ағарғанға дейін араластырасыз. Жылтоққа ыстық су, какао, сұйық май барлығын құйып араластырасыз. Белок осындай болып шығуы керек. Ұнға разрыхлительді салып, араластырып қою керек. Какао қосқан массамен белокты араластырамыз. Араластырған кезде миксерлей салуға болмайды. Жай ғана силикон лопатканың көмегімен астынан үстіне қарата араластыру керек. Араласқан ұн мен разрыхлительді осы сұйық массаға салып араластырамыз. Қоймалжың әдемі бисквиттің тестісін дайындайсыз. Арасында комок қалдырмаңыз, және массаны тым қатты басып алмаңыз. Диаметрі 22 сантиметрдегі кольцоға осылай фольганы орап дайындап аламыз. Дайын болған формаға тестоны құйып, астында қалып қойған артық ауаны шығарып, қызып тұрған пешке салып пісіреміз. 150 градуста 40-45 минутта піседі. Начинкасын дайындаймыз. 200 грамм шиені 80 грамм қантпен араластырып қайнатамыз. Жүгері крахмалын сумен араластырып, қайнаған шиенің үстіне құясыз. Үздіксіз араластырып отыру керек, себебі крахмал салған соң тез күйіп кетуі мүмкін. Піскен суыған бисквитті теңдей 3 бөлікке бөліп аламыз. Шоколад пен сливки 6 сағат бойы холодильникте тұрған кезде осылай қоюланып қатаяды. Осы массаның үстіне салқын 200 грамм сливкиді құясыз, миксерлейсіз, өзінің формасын идеалны ұстап тұратын өте әдемі крем шығады. Крем дайын. Дайын болған кремді кондитерлік қалташаға құйып аласыз. Бұл бисквитке пропитканың қажеті жоқ, себебі өзі әдемі влажный болып шығады. Ал құрметті көрермен, енді торттан кальцоны шешіп алып, креммен жан-жағын тегістеп алдым. Содан кейін бисквиттен шыққан крошкамен әрледім, ал сіз өз қалауыңызша безендіруіңізге болады.